Канаданың Калгари қаласын қалын қар басып қалды. Салдарынан 30 мың тұрғын жарықсыз қалған. Себебі ойда жоқта қалың жауған қарды көтер алмаған ағашта сынған. Ағылпаның мұнда дүйсенбіден бері тоқтамастан жауып жатқанын айта кетейік. Қазір осыған байланысты баттық жағдайдың алдын алу жұмыстары жүріп жатыр деп мәлімдейт қала мэрі. Қазір 1 миллионнан астам тұрғыны бар Калгариде, ондаған мектеп пен хайуанаттар бағы жабық. Жергілікті синоптиктердің айтуынша, ауа райының күрт өзгеруіне мұзды таулардан соққан суық жел себеп. Аптаның соңында мұнда ауа температурасы Цельсий өлшемі бойынша 23-24 градус болған екен, ал қазір сынап бағанасы нөлден аспай тұр.